Өмірлік қиын жағдайға тап болғандарға көмек көрсетуге бағытталған альтернатива қоғамдық қоры ағымдағы жылдың шілде айында Павлодар қаласы ақпарат және әлеуметтік даму басқармасының қолдауымен азаматтық бастамаларды қолдау жобасының қатысушысы атанды. Аталмыш жобаны Павлодар облысының азаматтық альянсы қауымдастығы жүзеге асырған. Общественный фонд принял наш в этом году. Альтернатива қоғамдық қоры аталмыш жобаға қатысып 500 мың теңге көлемінде қаражат ұтып алды. Және бұл қаражатты дағдарыс орталығы маңындағы алаңқайда балалар ойын алаңын орнатуға жұмсады. Альтернатива қоғамдық қоры 2003 жылдан бастап спид, вич, есірткі мен ішімдікке әуес, жалпы әлеуметтік осал топтағы азаматтарды қолдаумен айналысып келеді. Бүгінгі таңда Екібастұз қаласының дағдарыс орталығына зорлық-зомбылық көрген 7 адам көмек сұрап келген. Оның төртеуі бала. Орталықты паналап келгендер бұл жерде 6 айға дейін аяқтарына мықтап тұрғанша тұралады. Осы кезең аралығында оларға мамандардың жан-жақты қолдауы мен көмегі көрсетіледі.